Қайырлы кеш, мынау кешкілік ас, құрметті менің көрермендерім, мал ұстаған жандар. Мынау менің екі ешкім, лағым, шыбышым, да, шыбышым ғой. Жених әкеліп қойдым, жених. Зәлпи деп ат қойдым. Зәнен мен Әлпидің шатысы. Зәнен текеменен Әлпи текенің, жоқ, біреуі ұрғашы, біреуі еркек, қайсысы екенін білмеймін енді, но Занен Әлпидің шатысы. Соны шатасып кетпейік, Зәлпи деп қойдым. Бұл сіңлімдікі, кешірім өтінемін, сіңлімдікі. Әкеліп, менің Маруська мен Люськамның қасына қосып қойдым. Жених құда түсіп алып келдік бүгін. Жемдерін жеп, кебек бердім. Кешеден қалған сорпа бар еді, сол сорпаның несіне кебекті араластырып, ертең енді кормовой сербі қосып бермесем, ол да бір пайдалы зат қой малға беретін. Мына дөңгелектің ішіне салып қойдым ғой, аударып тастамау үшін. Міне, мынандай қылып мініп алады ғой. Суды да сол судың ішіне шөп түсіріп жіберген, су қатқан жоқ, нормально. Жаңа обедте бердім таңертеңгісін. Так, ана қытырлатып шайнап жем жеп алды, енді шөп жеп жатыр естерден. Ойпырмай, ауыздарына тыным жоқ, күйіс қайрат жатады. Мына менің екі шыбышымды да Заненнің шатысы деді ғой енді. Алла бұйыртса, ол күнге де жетерміз енді. Бұлар туса қандай болатынын көреміз. Қап, мына Маруськам менің сондай әлімжеттік жасайды. Анау да өсіп қалды кішкене. Мына байқап тұрсаңыздар, үстінде өткенде бір ай бұрын түсіргенде үстінде мына күйіп қалғаны, жүні өсіп қалыпты, көрдіңіздер ма? Жүні өсіп, кішкене нормально болған сияқты. Қомақты өсіп қалған сияқты енді кішкене, меніңше. Сіздерге қалай көрініп тұрғанын білмеймін. Міне, менің Маруськам мен Люськаме жених Зальпи. Зальпи деген жігіт. Менің бір көрерменім күнде ешкі туралы түсіре беріңізші дейді. Білмеймін мен не түсіретінін. Күнде түсіре бергенде ойбай қақшаңдап мынау анда қашты. Мә, мына жігіт тұра кірді. Әні кетті ішіне. Түсіретін ештеңе жоқ. Есік ан жақта оның кіретін. Опять тағы жүгіріп келді. Ай, шошақтағандар-ай, шошақтағандар-ай. Шошақтап аннан шығады, шошақтап мындан шығады. Жаңа мына жігітті алып келіп едім, түсіріп ала алмай қалдым. Мына жарға секіріп прямо. Мына лақтар қуанып, ойпырмай. Бұлар да қуанып кетті. Ендігі қызықтарды алда түсіре отырармыз. Сау саламатта болыңыздар. Көрсетейін дегенім осы ғой. Ұзақ созбай қояйын. Заман тыныш болсын, малымыз көп болсын. Ай деген ай.